Қызылжар ауданы Налобина ауылында 900-дан астам адам тұрады. Ауыл тұрғындарының бос уақытын тиімді әрі пайдалы өткізу үшін биыл елді мекенде ауылдық клубтың құрылысы басталған. Қазіргі таңда құрылыс нысанының қабырғалары мен төбесі толықтай жаңартылды. Әріптесіміз дайындаған сюжетке назар аударайық. Мына ғимарат біраз жыл бойы қаңырап бос тұрған. Нысан жергілікті шаруашылыққа тиесілі болыпты. Өткен жылы кәсіпкер өз есебінен ғимараттың ескі терезелерін ауыстырып, жылыту қазандығын сатып алды. Ал 2022 жылдың 1990-ында кәсіпкер ғимаратты өтеусіз негізде жергілікті атқарушы органның қарамағына берген. Бүгінгі күні нысанды қайта қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Енді тек ішкерілеу қалған. Құрылыс өз мәресіне жеткен соң Налобина елді мекенінде заманауи ауылдық клуб пайдалануға беріледі. Тегетек нысанды жанарту жұмыстарына ел бюджетінен 9 миллион тенге ақша бөлінген. Клуб тамыз айының соңында ашылады деп жоспарланып отыр. Какие работы будут проведены? Смета бойынша нысанның ішкі жөндеу жұмыстарынан қабырғалар мен төбелерді сылау ғана қалып отыр. Сонымен қатар сахна мен жаттығу залын орналастыратын боламыз. Бұдан бөлек клубқа таза суда жеткізіліп, келушілер үшін су сепкі кабиналар орнатылады. Әзірге бізде ауылдық клубтың жұмысымен айналысатын адам жоқ. Алдағы уақытта оны уақытша ауылдық кітапхана шатқаратын болады. Бұл Налобина ауылындағы өзгерістердің басы ғана. Клубқа қарама-қарсы жерде үлкен алаңқай орналасқан. Биыл мұнда да абаттандыру жұмыстары қарқын алды. Бұл жерде ауыл тұрғындары үшін әдемі саябақ тұрғызылады. Біз міне бүгін өте қуаныштымыз. Осы ауылда клуб ашылатынына өте мен өзі көп балалы анамын. Сондықтан түрлі-түрлі үйірмелер болады деп жатыр. Соған балаларым барады деген ойдамын. Тек қана біздің ауылда көркейе берсін ауылымыз. Я очень рада, что... Кітапханада жеке бөлмем болатынына қатты қуаныштымын. Енді кітапханада ауыл тұрғындары үшін түрлі іс-шаралар өткізе аламын. Біздің ауылымызда қажеттінің барлығы бар. Бұған қоса міне жаңадан клуб ашылғалы жатыр. Бұл қуантарлық жайт. Сонымен қатар ауылда заманауи ойын алаңының құрылысы аяқталуға шақ тұр. Қазірдің өзінде орындықтар мен шағын футбол алаңы, көше тренажерлары орнатылып, төсеніштер төселді. Құрылысты аяқтау үшін тек қосымша құмды әкелу ғана қалған. Жоспар бойынша жұмыс шілде айының соңында аяқталуы тиіс. Илья Кудряков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.